Қызығы мен шыжығы қатар келген 2022 жылда өз мәресіне жетіп қалды. 12 ай ішінде өңірімізде бір қатар елеулі оқиғалар орын алып, біраз жетістікке жеттік. Енді өткенге көз жүгіртіп, жылды бірге қорытындылайық. 2022-де өлкемізде сүт өндірісінің даму қарқыны одан әрі артты. 17 тауарлы сүт кешенінің құрылысы жүргізіліп, басым көпшілігі іске қосылды. Қазанда қуаттылығы 1,5 мың тоннаны құрайтын жаңа құс фабрикасы ашылды. Нысан Қызылжар ауданы Новокаменка ауылында орналасқан. Бір ай өте салысымен Аққайың ауданындағы Аралығаш ауылында да жаңа кәсіпорын ел игілігіне берілді. Оның жылдық қуаттылығы 5 мың тоннаны құрайды. Пицца фабрики замкнутого цикла по производству куриного мяса. Құс фабрикасын саларда қалаға жақын жерді іздедік. Аққайың ауданындағы мына төңірек бірден көңілімізден шықты. Республикалық трассаға жақын. Уақыт созбай іске кірістік. Солтүстік бройлері серіктестігі тек құс етін шығаратын болады. Яғни жұмыртқа өндірілмейді. Мұнымен тоқтап қалмаймыз. Келешекте құс өсірілетін ғимараттардың санын 6 нысанға көбейтеміз бе деп отырмыз. Барышылы білім саласында айтулы өзгеріс орын алды. Қозыбаев университеті Америкалық Аризона университетімен әріптестік аясындағы жұмысын бастады. Қазір бірінші курстың 40-тан астам студенті қос дипломдық білім беру бағдарламасы бойынша оқып жатыр. Солардың бірі Нұргүл Сыздықова. Бұрымды Петропавлда туған. Кейіннен отбасымен Алматыға қоныс аударыпты. Жаңалықты ести сала кіндік қаны тамған жерге оралуды шештім дейді. Сабақтар өте қызық өтіп жатыр. Бүкілі ағылшынша. Мен дипломды программада оқығандықтан бізде барлығы ағылшынша өтеді. Біздің мұғалімдеріміз де ағылшынша жақсы сөйлей алады, түсіндіре алады. Сессиялардың бәрін біз міндетті түрде ағылшынша тапсырамыз. Негізінде өте қызық. Енді мәдениет саласына ойысайық. Биыл Теріскейдің Темір Қазық театрының ұжымы жаңа ғимаратқа көшті. Нысан мен мұндалап сонадайдан көрінеді. Ал іші болса көз жауын алып жанға қуаныш сыйлайды. Өнер ордасының ашылу салтанатына қатысқан еліміздің мәдениет және спорт министрі Дәурен Абаев жастардың шығармашылық әлеуетін арттыру үшін тиісті жағдай жасалып жатқанын айтты. Бұл тек солтүстік Қазақстан облысының ғана емес, тұтас халқымыздың ортақ олжасы. Себебі киелі Қызылжар топырағы Сахараның сахна еткен, қаншама сал серінің киелі бесігі. Ежелден елге тұғыр болған қарт Қызылжар қазақ өнерінің төрі мен төркеніндей. Бұл берекелі мекенде Мағжан Жұмабаев, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов, Сауфан Шаймерденов сияқты халқымыздың бір туар тұлғалары дүниеге келген. Қазақ театрының қабырғасынан әлемге танымал киноактриса Самал Еслямова, режиссер Фархат Молдағали сынды таланттар түлеп ұшты. Енді жаңа ғимаратта өнерлі жастардың қатары одан әрі артпақ. Құрамды кеңейту үшін біз қазір мынау мамандық мәселесі, кадрлық вопрос сол мәселесі бойынша Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясының ректоры Азамат Сатыбалдымен жақында ғана біз келіссөз жүргіздік. Енді мынау биылғы бітіретін, келесі жылғы бітіретін 4-ші курстың түлектерін 23 біз жаңағы студенттерді актерлық шеберлікке оқып жатқан осында алып келетін боламыз. Олар осында өздерінің ұстаздарымен бірге, шеберханаларымен бірге дипломдық қойылымдарын қояды және сонымен қатар біздің спектакльдерде қатар ойнайтын болады. Қазақ сазды драма театры дегенде ойға Сен-Стив би-тобы оралады. Ерекше талант иелерінен құрылған топ 16 жыл ішінде қаншама белестерді бағындырды. Осы жылғы шілде айында тіптен таңдай қақтырды. Өнерлі жастар ақшта өткен әлем чемпионатында гран-при ие болды. Біздің облыста көрерменнің көз айымына айналған тағы бір топ бар. Мың бұралған бишілерден құралған әдемі ұжым үшін биылғы жыл жемісті болды. Арулар үш рет Түркияда өнер көрсетті. Бурса қаласында өткен фестивальдің ашылу мен жабылу салтанаттарына шақырылды. Жалпы масштаб өте үлкен. Бізге бәрі ұнады. Көп бишілер келді, олардан опыт алдық. Спорт саласында да мақтанарлықтай нәтиже тіркелді. Сәния Зейкенова 5 асықтан өткен Азия чемпионатында күміс жүлдеге ие болды. 11 елдің спортшылары қатысқан сайыста бұрымды асықтан халықаралық дәрежедегі спорт шебері нормативін орындады. Бізге қыздарға көп адамдар айтады, асық деген спорт бар ма, ондай да ойын түрі бар ма, мысалға ондай да жоғары деңгейде жарыстар өткізіле ма деп. Сол кезде біз өте қатты қынжыламыз, өйткені мысалы көріп отқандарыңызда міне жақын арада Азия чемпионаты болып өтті. Жаңа
Жақында солтүстік қазақстандық спортшылар тағы да қуантты. Нұрсұлтан Жакупов кикбоксингтен Азия чемпионы атанды. Таиландта өткен бәсекеге 22 елден 400-ге жуық спортшы қатысқан. Осында тағы бір жерлесіміз Данияр Жарасовқа қола медаль бұйырды. 90-ның 22-сі күні қос спортшыны жақындары поездан асыға күтіп қарсы алды. Биылғы жылғы жетістіктеріміз осындай. Алға қойған мақсаттар көп. Келе жатқан қоян жылында бұдан да биік белестерді бағындырамыз деген ниеттеміз. Жаңа жыл бар шаңыраққа құт береке табыс әкелсін. Алтынай Қазиқан, Ринат Шамшудинов, МТРК.